Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Эфирде әдемі бағдарлама. Және бүгінгі біздің қонағымыз Абдулла қажы Жолдас. Абдулла ата, әңгімемізді бастамас бұрын шақыртуымызды қабыл алып, осында келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы, денсаулығыңыз қалай? Абдулла ата, өзіңізді қоғамға біліміңізбен, тәжірибеңізді арнап жүрген, және де жастарға ақыл өсиетіңізді, өнегелеріңізді айтып жүрген ақсақал ретінде жақсы танимыз. Мынау әлқиссамызды, әңгімеміздің басын жастарымыздың тәртіпсіздігі жасап жатқандығы, қоғамда болып жатқан көптеген мәселелерді көріп жүрсіз. Осыған байланысты өзіңіздің пікіріңізді қоссаңыз, өйткені қазір кез келген жерде ашып қалсаңыз, жағымсыз жаңалықтарды көп естиміз. Осы турасында айтсаңыз. Олардың дөрекі қылықтары мына отбасында сол тәрбиенің дұрыс болмағандығынан болып жатыр. Бастамасы. Отбасында ата-анасында тәрбие болмаса, олардың балдарына не дейміз? Енді отан сол отбасынан басталады, барлығы да. Ал енді бір ғана солардың мына қалыпты біздің бұлай имандылық несіменен сөз сөйлеп үйренген адамның сөзі басқалардан айырмашылығы білініп тұрады. Мен үлкендерден естім өз құлағыммен. Халыңыз жақсы ма, қалайсыз деп үлкен кісі болғаннан кейін жағдайын сұрасам, сіздердің қайыр дұғаларыңыздың арқасында жүрміз ғой деді. Қандай әдемі сөз. Енді ондай сөзді олар айтпайды ғой. Олар қиялдарына келмейді. Ал енді қайыр дұға, жақсылықпен дұға қылса, несі жаман? Соның үшін негізінде сондай үйінде, отбасында отырып, негізінде бір мезгіл ата-анасы сол балдармен тәлім тәрбие жөнінде, иман ұят жөнінде былайша айтқанда, міне аталарымыз осындай еді деп, солардың жақсы сөздерін айтып есіне түсіріп отырса, оның бәрі тәрбие. Ал енді Қонаевтың бір сөзі бар. Құдай рахмет қылсын, ол үлкендерден естіген ғой. Үлкен кісі ғой енді. Әруаққа тас атқанның үстіне тау құласын деген. Қандай сөз? Басқалар өйтіп сөйлей алмайды ғой. Әнеки. Ол ата-бабасын сол жаңа бұрынғы өткен әруағын сыйлау керек екендігі өзі сонан көрініп тұр. Біз көпке қызмет етсек, әсіресе үлкендердің батасын алсақ, біз жаман болмаймыз. Шариғат ондай тәрбие көп қой. Мысал үшін жас баланы ұр-соқ тәрбиеге көндіре алмадың, не істейсің? Жақсылықпен айттың, түсінбеді. Өнеге ұрды соқты, онда келтіре алмады. Сонда пайғамбарымыздың хадисі бар. Ата-анасын сыйламаған адамның несібесі кем болады деген. Бұны естіген бала қалай болады? Ол онсыз да өзі тоқтау керек екенін сезеді ғой. Сенің барыңа, жоғыңа, сенің болуыңа себепкер ата-ана деген сөз. Біріншіден олар жарықшылығынға келтірді. Ол өз алдына басқа мәселе. Екінші мәселе, сен соларды сыйласаң, олардың дұғасын алсаң, сен жаман болмайсың деген сөз. Бұл өте қажетті нәрсе. Осыны балдарға ұқтыру керек. Олар түсіну керек оны.
Жалпы өзіміздің қазағымыздың қазақы ұлттық тәрбие деген қалыптасқан брендіміз бар. Енді осы қазақы ұлттық тәрбиенің ішіне өзіміздің барлық жақсы қасиеттеріміз кіреді. Қазіргі енді соңғы кезде қарап отырсақ, осы дүниелерімізді біз жоғалтып алып жатқан жоқпыз ба? Осыны сақтап қалу үшін не істеуіміз керек? Біздің ұлттық тәрбиемізді сақтау, құры сақтадым емес, оны іс жүзінде сондай тәрбиелік өнегелерді көрсету керек. Мысалы, көрші мен көршінің арасындағы қатынас. Бұрынғы кезде мал бағын етіп жүрген әр үйдің қорасы бар, несі бар, тіршілігі бар. Міне мысалы үшін менің әкем марқұм жас бала кезінде балдармен асық ойнап ұтылып қапты. Ол баратта көршінің қорасына түсіп, ана ешкісін бақырды байлатып, ана тірсегін тесіп, асығын алып жатыр екен. Сонда иесі кеп қалған. Ой, не болып жатыр? Мен асығын алып жатырмын, балдармен асық ойнапты, ұтылып қалдым. Енді бірін алып қойған, екіншісін ала бер деп кетеді. Енді ол жерде ол қара, бұл жердегі тәрбие малы бар ауылда, ол балаға айқайлап ұрсып нетудің ешқандай несі жоқ, ол пайдасы шамалы. Ол анау кешке ел орынға отырғанда анау ешкіні алып үйге алып келеді, атқа өңгеріп. Балаңыз нені асығын алып қой. Сонда олар екінші малды оларға беріп жіберіп болды. Ал енді сондай көршілік нені жылы қатынасты бір-біріне сақтап, бір-бірінің сыйластығын балдардың алдында көрсетіп отырған. Бала соны көріп отыр. Біз сондай нәрселерді нетуіміз керек, жылы қабақ көрсету. Ал енді исламда мұны көріп тұр, көрші. Мені көріп тұрып, ол есікті жауып қойса, онысы әдепсіздік. Анау мені көріп тұрып, есігін жауып қойды деп қазыға, сотқа барса, ақысы бар. Ол амандасып, жағдай сұрасып, көрші қалайсың деп. Ал енді мысалы үшін міне тәрбие, теледидар ғой, тәрбиенің біреуі. Жас балдардың бәрі көреді. Біздерде қазір теледидардан сіз деген мәселені айтпайды көбі. Кинолардың барлығы 6 жасар бала 60-тағы шалға сен деп сөйлей береді. Бұл дөрекілік, әдепсіздік бұл. Ал соған енді кім үйрету керек? Теледидарда бәрін сондай болып тұрса. Үйінде солай сөйлемесе. Кім енді сөйтіп сөйлеу керек еді оларға? Үлкеннің алдында сіздеп сөйлеуді үйрету керек. Ол да бізге қазақтың мақалында бар. Сіз дегеннен нең кетеді? Сен дегенде не бітеді дейді. Біз бір-бірімізді сөйтіп сіздеп сыйлап тұрсақ, соны көрсе ана балдар да соған түседі ғой. Мұна көрші демекші. Біз көршінің ақысын білеміз. Көршімен жақсы қарым-қатынаста болу керек екендігін білеміз. Бірақ соңғы кезде көршінің қарым-қатынасынан бөлек олардың кім екенін де білмей жатамыз. Және де ол көршілеріміз туралы өсек айтамыз, жақындарымыз туралы, ағайын бауыр туралы өсек айтамыз, ғайбат айтамыз сырттарынан. Осы өсек айту, ғайбат айту жайында пікір білдірсеңіз. Негізінде үлкендердің жаңағыдай сөздерді айтып жатқанда, мұнау сындарлы сөздер болса, оны жаңағыдай сондай жазғырып сөйлейтін болса, оны жас балдардың алдында айтпау керек оны. Олар өздерінің арасында нету керек. Өйткені ана баланың көкірегінде ана кісіге деген басқаша түйсік пайда болады. Соның үшін ол нәрсе болмау керек. Үлкендердің алдында, оны жас балдардың алдында емес, оны бар, ана жаққа бар, ойыңды ойна. Ал енді біздің өзімізде сондай жаңағыдай бағдар беріліп тұрмаса болмайды. Ал көршіні сыйлау,
Ол енді біздің ислам шариғатының пайғамбарымыз хадисінде бар. 4 көршің сені жақсы деп куәлік берсе, сен жәннаты боласың дейді. Ал енді біздің жақсы жаманға шығарып нететін адамдарымыз солар ғой. Ертеліге шайтөр солармен істес болғаннан кейін соларды сыйлап, құрметтеп, артық ауыз сөздерге бармай, егер бір жағдай болып қалса көмектесіп деген сияқты. Иә. Енді науқастанып бірдеңе болса хабарын алып, сондай жағдай жасауға болады. Көршінің ақысы өте ауыр. Пайғамбарымыз хадисінде бар ол. Бір сахабалардан бірі айтады. Біздерге сол көріш туралы айта береді. Пайғамбарымыз осы ойпырмай осылар мирасқа кіріп кете ме деп қорқамыз деген. Яғни мирас туысқаннан алынады ғой. Сондай ана айта берген кейін жаңағы көршіге де мирас беруге бұйырып жіберер ме екен деп ойға барғанбыз дейді. Соншалық көршінің несі, ақысы ауыр. Алға қазақтың мақалы бар ғой, аталастың аты озғанша, ауылдастың тай озсын. Қазағымыздың кереметтей тойы бар. Бірақ осы тойдың айналасына келетін болсақ, сол тойды ұйымдастыру бар. Қазақы тәрбие ретінде жастарға көрсететін үлгі өнегесі болу керек. Оның өзінің белгілі бір дәстүрі бар, өткізілу реті бар. Бірақ соңғы кезде осы қазағымыздың тойына барған кезде ата әжелеріміздің, үлкен кісілердің көзге ерсі көрінетін қылықтар жасап, билеп, ерсі сөздер айтып жатқан көп көретін болдық. Енді осыны көрген жастарымыз одан бетер дүниелер жасамайды ма? Олардан сол болған нәрселер өкінішті, ол солардың кесір тиеді. Ол кісілер жаңағыдай нәрсенің дөрекі жаңағы ыңғайсыз қылықтар көрсетіп жатса, ол енді жастар алдында ұят деп оны ойламаса жақсы емес те ол. Оның орнына біз жаңағы тойларға қанша шығындалып жатыр, оның орнына кейбір жақсы қазақтың өзінің әлгі жақсы әндері, өлеңдері бар. Мұнымызды жыршылар шақырып, кейбір тәрбие мағыналы сондай нәрселерді айтқызып, соны нетуге болады. Сондай нәрселерді жиірек айтып, соны қолға алып отырса жақсы. Онан кейін барып сол кейбір үлкендердің нелерін, өздерінің сол мысал үшін дастархан иелерінің ішінде өздерінің үлкендерінің кейбір жақсы нәрселері болады, өнегелі нәрселер, әдеттері. Сондай, осындай еді деп оларды айтуға болады. Ал енді біз той екен деп жаңағы шарап анау менен әңгіме болатын болса, онда біздің ардақ тұтатындай ештеңе көрінбейді ғой енді. Әрбірдесін ұят, үлкен адамдардың жаңағыдай отып, ана аузына ие бола алмай әр нәрсені бір айтып отырғаны. Ал енді жастар осыларға қарай. Ал енді ол қазақта бір мақал бар. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді дейді ол. Ол енді үлкендер жаңағыдай едіп атса, аналар одан бетер есіре түседі. Енді осы жағын ойлау керек қой олар. Біз не қылдық деп ойлау керек қой. Біздің өмірімізде үлкен кісілердің алдында, солардың алдын кесіп өтпей, олардың алдына барғанда қажет нәрселер болса сұрап кейбір нәрселерді. Көке, сіздерді мынаны қалай дейсіздер? Сондай нәрселерді ортаға салып, тыңдауға болатын нәрселер бар. Қазақтың неше түрлі жақсы сөздері солардың аузынан шығады. Бірақ оның көпшілік жағдайда біз ескермейміз. Білімсіздік қой бұл.
Ал енді үлкендердің өзінің алдына барып, арнайы барып, зиярат қылып, оны. Енді ауырып бірдеңе болып жатса, жаңағы кішкене, жаңағы тиын тебен беріп, көке дәрі аласыз мынаған деп. Ол үлкен нәрсе, жақсы нәрсе ол. Жақсы әдет. Әрбірдесін кейбір үлкендерді барғанда мен ағаларды көргем, жаңағының иықтарын қозғап, қолдарын жаңағы массаж жасап, сөйтіп жатады. Ал енді соған ол зәрі ол әрбірдесін. Оны істейтін адам таппай отыр. Ал соны білетін ағалар ананы істеп отыр. Ал сонда оны тілінде табасын ғой, ол сөйлейді ғойнан кейін. Неген айтады. Біздің Қазекең жалпы ұл мен қыздың тәрбиесін бөлек-бөлек қараған. Қыздың тәрбиесіне ерекше мән берген, ұлдың тәрбиесіне де бөлек мән берген. Жалпы қыздарға келетін болсақ, қыздарды қырық үйден тыю дегенді қалай жандандыруға болады? Олардың мынау иман, ұят деген нәрселерді үйретуіміз керек. Қызда иба болу керек. Ал енді кейбіреулері мұсылманша оқыған сияқты мен сырт байқаймын кейбіреулерін. Бірақ ибасы жоқ болса, мұсылманшылығы көк түйінға тұрмайды. Ол мұсылманша оқығанның ешқандай пайдасы жоқ. Өйткені өзінің мына ұлттық недегі, мына біздердің имандылыққа тән қасиеттер бойында жоқ, оған дағдыланбаған. Ал енді сонда он не болды онда? Пайғамбарымыздың хадисі бар. Мән ла әдәбә ләху, ла дина ләху. Кімнің әдебі болмаса, онда дін жоқ дейді. Ал қыз балаға бірінші әдеп керек. Үлкендердің көзіне тік қарамау керек қыз бала. Ал болмайды. Ал енді онан кейін олардың алдында жаңағы әдеппен нетіп, киімді де жөндеп кию. Ол енді жарты жалаңаш қалай болса солай жүрген ол енді жақсы емес қой. Сол киімді жөндеп кию керек олар. Ибалы қыз өзі үшін де, өзге үшін де жақсы. Құдай тағала оларға бір сондай нәрсені салады, сол жүріс-тұрысын жөндесе, оның кейінгі уақыттарда жақсы өмір сүріп, бақытты болуына негіз қалайды. Ана жалаңаш жалпы жүрмесе, оның жан жағындағыларға жаңағыдай ерсі қылық көрсетпесе, ол енді жақсы қыз. Ал енді оларға айтатынымыз, үлкендердің дұғасын ала бер. Үлкендердің батасын ал. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Көке, сізге бірге керек па? Үйге келгенде не қылайын, мына жерге отырыңыз. Қарсы алып. Арабта бір мақал бар. Әуәлі қырадайф әл-бәшәшә дейді. Қонақтың бірінші жейтін тамағы дейді. Мына сіздің жылы қабағыңыз дейді. Ол оған берген, сен жылы қабақ көрсетпегеннен кейін, ол тамағынан өтпей қалады ғой ештеңе. Оларға біз бірінші кезекте жылы қабақпен қарсы алып, жағдайын сұрап, күтіп алып, онан кейін барып, ар жағына сөз әңгіме жалғана береді. Бір жарастықты отырыс болады. Біз ондайды сұхбат дейміз. Мысал үшін, имандылық жолында, әдеп, тәрбие жолында біз мысал үшін бір сағат сөйлесеміз ба?
сол бір сағаттың өзі 60 жылдық ғибадатқа татитын сауап болады. Бұл үлкен нәрсе. Ал енді иманияттың бастамасын мына неге тамаққа келгенде міне бисмиллахир-рахманир-рахим деп ас алып шай ішеміз, бисмилланы айтамыз. Бисмилла бізге былайса сырттай қарағанда көп нәрсені нетеді, көп нәрсенің бастамасы, жол басы. Ал бірақ біздің маңайымызда біздің көзіміз көрмейтін жаман нәрселер де бар. Оларды біз байқамаймыз. Солардың көзіне перде түсіреді бисмилла, оны тосып қояды. Бисмилла дегеннен кейін. Ал енді соңында міне ішіп алды бисмилла. Онан кейін барып тұратында альхамдулилля тұрып кетті, болды. Альхамдулилля, Аллаға шүкір, бәріне Құдай тағаланың берген несібесі деп жаңағыдай. Сондай зікірдерді айтып үйрену керек та. Одан кейін біздің ертелі-кеш аман жүруіміз үшін қажетті нәрселер бар. Мысалы үшін бисмиллахиллази ла ядурру ма'асмихи шай'ун фил арди вала фис сама ва хуас самиул алим деп үш рет айтсаң, кешке шейін қауіп қатерден аман боласың дейді. Ал енді соны тағы кешке үш рет қайтарсаң, түнімен таңға шейін тып-тыныш жатып, дем алып ұйықтап тұрасың. Осындай дұғалар да біздерге жаңағы тұрмысымызда қабаттасып жүргені, ол жақсы болады. Әу баста балаға берілетін тәрбиенің дұрыс болмағандығының кесірінен шығар, қазіргі таңда қарттар үйіндегі ата-әжелеріміздің саны көбейіп бара жатқан секілді. Енді осыған байланысты қазіргі жастардың тәрбиесін заманауи түрде соларға ыңғайлап, бірақ өзіміздің қазақилығымызды жоғалтпай қалай жандандыруға болады? Әлде осы мәселеде біз кеш қалдық па? Қазақ бұрын намыс көретін еді бұны. Бұны ұят көретін еді. Міне сол ұяттың көтерілгендігінің бір белгісі бұл. Ол енді жаңағыдай имандылық тәрбиесі, Алланың зікірі болмаған жерден енді амал жоқ, анандай үйге апарып қойды балдар. Кейбіреулері өзінің қылығымен үйіне сыймай жатыр. Ал кейбіреулерінің басқа жағдайлар келіспей жатыр. Ата-ананың қарызы қаншалық деңгейде екенін білсе, баласы оны апармас еді. Ол кісілердің енді жарықшылығынға келтіргені жазығы ма оның, біріншіден. Екіншіден, мынау баспана. Ол баланың салған баспана емес шығар, ата-анасыныкі шығар сол. Ал енді сол үйге сыйғызбай ана жаққа апарып тастау деген нәрсе енді еш қисынға келмейді. Оны істеген бала ертең күн өзі сол жағдайға түскенде бармағын тістейді. Ал енді немере ол атасын апарып тастағаннан кейін, оны ана қартайғанда оның өзін апарып тастамай ма? Көрген істейді. Иә. Соның үшін енді нетпейміз, көп жағдайда сол ата-анасын сондай етіп ана үйге алып барып тастауға себеп болатын кісі көп жағдайда әйел, ана келіндері. Соның қалай болса, оны құтылуға қарай жасайды. Ал бірақ Алланың қаһарын өзіне шақырады олар. Өте ауыр жағдайлар болады. Егер Құдай тағаланың оны кешірмесе, қиын.
ол сазайын тартқызады Құдай тағала. Өйткені анау жылап Құдайға налаған бәнде ол мұсылман болу шарт емес әрбірдесін. Кім болса болсын. Ол бұтпарас, сондай бір қайдағы бір не болсын адасқан. Сол дейді, нала қылып жаңағы нетсе, өзінше бір тілек айтып детеді ғой енді. Сонда дейді, Аллах тағала оны дейді, селқос қарай алмайды. Оған да оның жағдайына Аллах тағала алаң болады, оған қарайды, назар салады деген хадисте. Ал енді ол ата-ананы жаңағыдай жағдайға түсіру кімге жақсы ол? Оның қарызы исламда ауыр қылмыстардан 7-еуі бар. Соның ішіндегісі ең қиыны ақпадар дейді, былайша айтқанда ата-анасына ақ болу. Оларды жаңағы айтқанын тыңдамай, сыйламай, олардың жер қаратып. Енді бұл өте ауыр нәрсе. Оны істеген енді Құдай тағала оны кешіре алмайды. Неге? Өйткені оны кешіретін Аллах тағала өз ақысын кешіреді одан. Бірақ ана бала ата-анаға қарыздар оның қызметін жасауға. Ол қызметті сол көрген жоқ. Енді келеді, бұлар жаңағы ата-анасы өз ақысын одан алмаған екен, ақыретте ол бала қиын жағдайға қалады. Өйткені оның кешетін ата-анасы. Оның кешпеген болса, өте қиын. Өте ауыр жағдай. Өйтіп, адасудан Құдай өзі сақтасын, түгел тұрмысына соларды жаңағы надандықпен ғой, солар жаңағы оны өздерінің тұрмысын жөндеген болып, үйдің жағдайы жоқ деген болып, сөйтіп оны апарып тастайды, бірақ бұлардың тұрмысында береке болуы қиын. Бұл өте ауыр жағдай. Бұны кешіруге, бұны жасыруға нетуге болмайды.